Саламатсыздар ма? Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы қола дәуірі. Бүгінгі дәрісте біз қола дәуірінің жалпы ерекшеліктері, қола дәуіріндегі тайпалардың қоғамдық қатынастары, Андронов мәдениеті және Андронов мәдениеті мәселесінің тарихнамасы және кезеңдерге бөлу, одан кейін қола дәуірінің шаруашылығы, қола дәуірі тұрғындарының намыс өнімдері және дәуірдің археологиялық ескерткіштері жайлы қарастыратын боламыз. Біз өткенде естеріңізде болса, тас дәуірінде Қазақстанды қарастырдық. Тас дәуірінің өзі бірнеше кезеңдерге бөлінгендігі және осы дәуірдің әр дәуірінің өзінің ерекшеліктері болғандығы, бұл кезеңдегі алғашқы сатыларындағы кезең-кезең бойынша түрлі жаңа өзгерістерге ұшырап отырғаны, шаруашылықта, әлеуметтік ұйымдасуда, мәдениеттегі жаңа бір өзгерістік алға жылжушылық болғандығын білдіреді. Енді кезең осы ежелгі Қазақстандағы үлкен бір ірі кезең дейміз, қола дәуірі. Қола дәуірінің өзінің басты ерекшеліктері болды және ең бірінші осы қола дәуіріндегі шаруашылықтың дамуына әсер еткен екі факторды атап өтейік. Ол біріншісі бізде палеометалдың игерілуі. Палеометалдың игерілуі. Яғни біздің заманымыздан бұрынғы екінші мыңжылдықтың ортасы мен мыс ортасы мыс пен қалайының қорытпасынан қола жасауды меңгерді. Мыспен салыстырғанда әрине қоланың негізгі артықшылықтары болды. Біріншіден оның қаттырақ болуы, екінші балқу температурасының төмендігі, яғни оны балқыту үшін көп отын керек емес, және түсінің әдемі болуы. Және екінші бір үлкен өзгеріске әсер еткен фактор бұл климаттық өзгерістер. Яғни ылғалдың орнына жылылық пен құрғақшылықтың келуі. Міне осы екі фактор бізде қола дәуіріндегі алға жылжуға алып келді. Қола дәуірінің негізгі мындай басты ерекшеліктерін білеміз. Олар бірінші сонымен жаңа айтып өткендей түсті металдардың өндірістік жолмен игерілуі және ең алғашқы қоғамдық еңбек бөлісінің жүзеге асуы, яғни мал шаруашылығының егіншіліктен бөлініп шығуы. Келесі бір басты ерекшелігі аталық отбасылық рулық қатынастың орын алуы. Келесі андронов тайпалар алғаш рет экономикалық өмірдің озықтыры көшпелі мал шаруашылығына көшті. Бұл да осы қола дәуірінің басты ерекшелігі. Міне рулық қатынастардың ыдырап қуатты тайпалық бірлестіктердің құрылуын да осы қола дәуірінің басты ерекшелігіне айналдырамыз. Жаңа мен жоғарыда келтіргендей климаттық өзгеріс, яғни суық ылғалды фазаның орнына құрғақшылық орнай бастауы, су деңгейінің төмендеуі, осыдан келіп қола дәуірінің адамдары экономикалық қайта құруды жүзеге асыра бастады. Яғни адамдар еңбек құралдарының қызметіне қарай шикізат түрлерін де түрлі пайыздарға қосып жасап отырды. Осы кезеңде, яғни біздің заманымыздан бұрынғы екінші және бірінші мыңжылдықтардың бас аралығында Евразияның Сібір далаларында, Орал, Қазақстан, Орта Азияның далалы аймақтарын өзара туыстас тайпалар мекен етті. Олар өздерінің сол кезеңдегі жарқын мәдениетін қалыптастырды. Ғылымда бұл Батыс Сібірдегі Ачинск маңындағы Андронова селосының жанынан ашылғандықтан Андрон мәдениеті деген атқа ие болды. Яғни білеміз, Андронов мәдениеті десе бірден біздің есімізге осымен қола дәуірі еске түсті. Бұл кезеңдің қола қоғамдық қатынастары жаңа басты ерекшеліктер ретінде де атап өттім. Мұнда отбасы қауымы өндіруші ұжым болды. Отбасы қауымы өндіруші ұжым болды. Ал ұжымдық еңбекте неше ортақ болған? Кейінгі қола дәуірінде күшейген жекелеген отбасылар өзімен өзі болуға ұмтылды. Яғни мұның бәрі неден шығады? Шаруашылық дамығаннан кейін адамдардың қолында артық өнім жинақ. Артық өнім жинақталғаннан кейін олардың арасында соған артық өнімге игілікке меншік, ортақ меншік болған болса әуелі, кейін
Жекелеген отбасылардың меншігі көбейді. Оның игілігі, меншігіндегі игіліктегі жағы, меншігін, яғни иеленген заттары көбейді. Ол мал болады, ол тағда өнім болады. Міне осындай кезде жекелеген отбасылардың өзінің өзі болуға мүмкіндігі болады. Малды туысқандар арасында бөлісу да жеке меншіктің туына алып келді. Яғни бұл қарап отырсақ, бұл айналып келгенде отбасылықтың меншіктің шығуына итермелейді. Қауым ішінде осындай мал мүліктің сіздігінің шығуы барған сайын орнығып, келе-келе әлеуметтік кеңістік болып келеді. Сонда қарап отырсақ, әуелі ұжымдық меншік, кейін жекелеген отбасылардың меншігі, сөйтіп бұл бір отбасылардың үшеуі нәтижесінде әлеуметтік кеңістік қалыптасады. Ола дәуірінің соңында олардың ыдырауы мен жекелеген отбасылардың бөлініп шығу нәтижесінде баспана да өзгереді, яғни жеке отбасыларға арналған жалпы баспаналар ашылды. Ола дәуірінде Қазақстан жерін мекендеген тұрғындар рулы, тайпалы құрылымда өмір сүрді. Бұрын біз балалар естеріңізде болса тәс дәуірінде рулық қауым дегенге бірінші рулық қауым, дамыған рулық қауым, яғни аналық рулық қауым дейміз. Енді ола дәуіріне қарай рулық тайпалық деген сөз тіркесін айтады. Яғни рулардың біріккен, рулардан біріккен тайпалық бірлестіктердің болуы. Тау-кен жұмыстарының көлемі күрт өседі. Оны көптеген тау-кендерінің өңдеу орындарының болғандығын археологиялық ескерткіштер дәлелдеп отыр. Қоныстар мен қорымдарды қазған кезде қола құралдары, қару-жарақтар, сәнді заттар шықты. Және жерлеу орнында да бұл кезде бір тән нәрсе қола дәуіріне бір жан басына қарай бүк түсіріп жатқызу, яғни ананың құрсағында қалай орналасты, солай жерлеу қалпы күйі ұшырасады. Қоныстардан жебе ұштары, сүйектер табылды. Қола дәуірінің адамдарының күнге, отқа, жануарлар мен өсімдіктер әлеміне табынған. Оның дәлелдейтін құрбандық шалу орындары кездеседі. Мысалы, таңбалы тас, сондар білеміз, жартастағы суреттер, сонда да осы құрбандық шалу орындары кездеседі. Негізінен осы таңбалы тас қола дәуірінің ескерткіштері деп санаймыз, сол кезеңнен басталды деп. Ең әйгілісі жаңа айтып отқан осы петроглифтердің қатарында ешкі өлмес таңбалы тас ақсу жабағыны атап өтуде. Жалпы енді балалар Қазақстанның ежелгі тарихында болсын, орта ғасырларда болсын, белгілі бір мәдениеттерге тоқталамыз. Археологиялық мәдениеттер дейміз, мысалы Адрон мәдениеті дейміз, Бенгази, Дәндірай мәдениеті дейміз. Осы мәдениеттер мынадай белгілер бойынша сипатталады екен. Мәдениет кезеңінің қаншалықты дәуірді қамтығандығына, мәдениеттің шығу тегі мен оның қалдырған ізі, халықтың материалдық жағдайы, тұрмыстық ғұрыптық салты, ол кезде кімдер мекендегендігі, мысалға мәдениетті кімдер қалдырып отыр, қандай тұрғындар қалдырып отыр, мәдениетінің қай сатыда тұрғандығы, дүниетанымымен қоршаған ортаға әсері, генетикалық байланысы осы қалдырушы тайпалардың көрші және көрші қауымдастықтармен байланысы мәселесіне назар аударады. Сонымен жоғарыда сөз болғандай қола дәуірінде Қазақстан жерін Андрон мәдениет деп аталған мәдениетті қалдырған тұрғындар мекендеді. Андрон мәдениеттің басты ерекшеліктері жерлеу ғұрпы, яғни мәйітті өртеген және қазылған шұңқырған немесе тас тақталардың жасалған жәшікке жерлеген. Сонда бұл жерде екі түр, жерлеудің екі түрі кездесті. Өртеу және жерлеу. Енді осы Андрон мәдениетімен де осы екі салттың кездесуінде ғалымдар кейде бұл жерде бірнеше этнос өмір сүруі мүмкін деп деген болжаммен тұрғындай. Зираттардың да екі үлгісі байқалды қола дәуірінде, мысалы тас қоршаулар мен оба үйінділер түрінде кездеседі. Яғни тас қоршаулар деп отырғанымыз үлкен-үлкен тастарды жерленген жердің қорының жан-жағына тұрғызып-тұрғызып үйінділе қалпында қойды. Және бұны тазына суреттерден көресіздер. Мысалы мінекей Беғазы Дәндібай мәдениетінің жерлеу орындары үлкен-үлкен тастарды қойды. Сол сияқты жаңа келтіргенде геометриялық орнекпен әшекеленген сазды тыстар тобының болуы да бұл Андрон мәдениетінің басты
ерекшелігі болады. Металдан жасалған бұйымдар түрлерінің жиі кездесуі. Неке мына құмарада неке геометриялық фигуралар дан жасалған өнерін байқайды. Енді осы антрон мәдениетінің шығу тегі мәселесі жөнінде бірнеше талапты пікірлер мен болжамдар бар. Антрон типтердің неолит пен неолит дәуіріндегі Қазақстанның солтүстік аумағы және Орал сырты мен батыс сырдың іргелес аудандарын мекендеген тайпалардың табиғи дамуының негізіне қалыптасқандығы туралы пікірді көптеген зерттеушілер растайды. Яғни өзінен өзі келіп қола дәуірінде олар өмір сүріп мәдениет қалдырған жоқ, олардың бастауы неолит неолит дәуірінен басталады. Антрон тайпаларының этникалық шығу тегі мәселесі туралы да бірнеше пікірі бар. Фин угорлық дейді бірінші топ, екінші топ үнді иран немесе ар етекті тайпалар дейді, үшінші топ түркі тектес тайпалар дейді. Аумағы сонымен Орал өзенінен бастап, Енисей өзеніне дейінгі, батыс сібір орманды алқабынан бастап, Памир тауларына дейін аралықтарға тараған. Антрон мәдениетінің көптеген Қазақстан бойынша көптеген қоныстары табылды. Міне алдарыңызда көрсетіп тұрмын. Солтүстік және батыс Қазақстанның 80-нен аса арқайында қола дәуіріне қалаға ұқсатып, сол кезде қалаға ұқсаған елді мекен деп сипаттайды. Петровка мен Боголюбов дуалдары ретінде қоршалған қоныс ретінде сипатталады. Және орталық Қазақстанда да 30 қоныс және 150 қоныс тіркелген. Сонымен бізге белгілі антрон мәдениетінің үш кезеңге бөліп қарастырамыз. Бірінші кезеңі, яғни жылына бір тағы назар аударып жіберейік ғасырына. Біздің заманымызға дейінгі 18 және 17-ші ғасыр бұл бірінші кезеңі, екінші кезеңі 15-16, үшіншісі 12, 18 деп атады. Мына жерде 15-14 қала. Келесі антрон мәдени ескерткіштерін кезеңдерге бөлу мәселесінде көптеген ғалымдар атсалысты. Соның ішінде жаңағы жоғарыда келтірген бөлігі бұл саммиттің бөлігі, осыны көптеген ғалымдар қолдайды. Сонымен қатар саммиттен қатар Теплоук, Грязнов та осы антрон мәдениетін ескерткіштерін кезеңдерге бөлу мәселесімен айналысты. Ал Қазақстан территориясындағы антрон мәдениеті кезеңдерін бөлуге Алки Марғұлан, Ақышев, Пермеков, Максимова, Оразбаевтар қатысты. Жаңағы айтып қан, мен саммиттің үш кезеңге бөлінуі. Саммиттің ұсынған жаңа үш кезеңге бөліну. Антрон тайпалары мен Қазақстанның барлық аймағын мекендеген, бірақ біз негізгі қоныстанған аудан ретінде орталық Қазақстанды қарастырамыз. Бұл өңірде көптеген мекендер, қорымдар, көне кен орындары жаңа жоғарыда келтірілгендей баршылды. Антрон мәдениетінің тұрғындары туралы оларды ғылымда европейліктерге ұқсаған деген тұжырым басым. Сырт бейнесі, бет бейнесін академик Алексей жасаған, сипаттаған антрон типтері мұрынды келген бет сүйегі шығыңқы емес, көздері үлкен, кескін кейпі ірі, дене құрылысы мығым, жігерлі келбетті адамдар болып келген. Қостанай жеріндегі қола дәуір заманда европейлік нәсілге жататын адамдар мекендеген. Олар мысалға қырмұрынды келеді, ат жақты өңі ақшыл, шашы сарғыштау, бойы орташалау болып келген. Қостанай жеріндегі Алексеев қорымындағы табылған адамның басшылығын антрополог Герасим бет пішіні жасаған болады. Енді осы андронов мәдениеті қола дәуірін Қазақстан бойынша, әр өңір бойынша көптеген ғалымдар зерттеді, жақсы зерттелді қола дәуірі. Және сол ғалымдар зерттеген ескерткіштерді хронологиясын анықтай отырып бірнеше кезеңге қарастырады. Соның ішінде мысалы шығыс Қазақстанды Чернеков үш кезеңге бөліп қарастырған. Ол бірінші кезеңі Қанай, Малок, Достоевский, екіншісі үшіншісі Трушникова, яғни табылған ескерткіштердің атауымен аталып отыр. Уақытын қарайтын болсақ, хронологиясының басы 16-шы ғасырдан басталып, 8-ші ғасырдан аяқталады. Келесі Алки Марғұлан орталық Қазақстан ескерткіштерін үш кезеңге бөліп қарастырады. Нұра атасу соңғы кезеңі. Енді осы соңғы кезеңінің өзін екіге бөледі, өтпелі кезең және беғазы дәндібай. Бізге белгілі беғазы дәндібай мәдениетін сонда Алки Марғұлан қола дәуірінің соңғы кезеңіне жатады деп көрсетеді. Және хронологиясын біздің заманымыздан бұрынғы мінекей қараңыздар 13-8 ғасыр деп білдіріледі.
Zdanovich Solts Kazakhstan eskirtkichlerini iki kezeңге bölüp karastılar. Damıgan jäne soňky kezeңde diýdi. Jäne ol eskirtkichleri boýunça kronologiýasyny ашып көрсөттү. Алдарыңыздагы мәліметтен кейін орталық Қазақстаннан табылған қола дәуірдің ескерткіштері. Бұны екінші семинар барысында жеке тоқтап ажыратып анықтап айтасыздар. Оңтүстік Қазақстандағы Жетісудағы қола дәуірдің ескерткіштері да зерттелді, бірақ басқаларға қарағанда бұл жерде шамалы аз зерттелген. Орында да қабірлер саны көптеген 20 шақты болып келеді дейді. Қойылған заттарды жұпынылау қоқыстарда өнімдер салынбаған. Жаңа біз орталық Қазақстанда, мысалға, андроид мәдениеті жататын кезеңде геометриялық суреттер кескіндер дүниеленген деп айтқан болатынбыз. Міне сонда қола дәуірінің өзі бір Қазақстанда болса да, Қазақстанның әртүрлі төңірегінде, өңірінде әртүрлі ерекшеліктерімен анықталады. Сонымен жаңа жоғарыда келтірдім ки, жартастардағы суреттер маңызды саналады қола дәуірінде. Оңтүстік аралдың шығысында мінекей түпкіскен кесенесі қола дәуіріне жатады. Шаруашылығына тоқталатын болсақ, түрлі кентастар мен сүйек өңдеу, мыс, қалайы, алтын сияқты пайдалы қазбалардың мол қорын өңдірді. Оған жататын дәлелдерге Жезқазған жалғыз Құшбай кен орындары ашылды. Мал шаруашылығы, егін шаруашылығы, дәнді дақылдардың өсірілуі күшейтті. Бидай, қара бидай, сары өсірді. Бейғаз дәнді мәдениетін жасаушыларда негізінен табиғат күштеріне күн, от, суға, тағы да басқаларға табынған. Басты күн көзі есептелген жылқы, қой, түйе сияқты жануарларды ұстаған және қасқыр, айғыр, тағы да басқа жылқышы аңдарды аулап және оларды құрметтеп оларға табыну құрықтарда болған. Бейғаз дәнді мәдениет тұрғындары өздерінің әлеуметтік коммунды бейбеті басқарған басқарған қалыптасқан діни наным сенімі саяси әкімшілік орталығы бар өзіндік өндірісімен өндіріс күшке дамыған алғашқы мемлекеттік бірлестік құру дәрежесіне жеткен тұлғалар болып саналады. Мінекей сонымен бүгінгі біздің қола дәуірі бойынша негізгі мәселелерге мен тоқталып кеттім. Мынадай бекіту қорытындылайтын болсақ, сонымен ең бірінші біз айтуымыз керек қола дәуірінің басты ерекшелігі дәуірде өндіріс күштердің дамуына әсер еткен факторлармен қатар осы қола дәуірінің басты ерекшеліктерін атап өтеміз. Одан кейін андроид мәдениеті және оның мәселелері, андроид мәселесін зерттеу кезеңдерге бөлу мәселесі, Қазақстандағы қола дәуірінің ескерткіштерін түрлі аймақтар бойынша кезеңдерге бөлуі деп мән береміз, көңіл бөлінеді және жалпы қола дәуірінде таласты пікірлерде бар дедік. Оның қатарында мысалға андрондықтардың неолит дәуірінде Қазақстанның солтүстік аумағы орал сырты және батыс сібірдің іргелес аудандарын мекендеген тайпалардың табиғи даму негізінде қалыптасқандығы туралы пікір және ол осы пікір соңғы кезде басым түсуде дедім. Сол сияқты енді таласты пікір бұл жерде этникалық тегі туралы, яғни финно-угорлық деп айтады, үндіұран деп айтады, немесе әрекеттігіне кіріп кетпек түрлі болжам ұсынып отыр. Соңғы кезде мынау бұған дейін осы үндіұран деген әрекеттес деген бағыт басым болып келсе, соңғы кезде кіріп кетпес деген бағыт басым болып келеді. Осы мінекей осыны мәселелерге көңіл бөлеміз. Одан кейін мәдениеті, діни наным сенімдері, шаруашылығын ерекшеліктерін анықтаймыз. Осылайша мінекей енді сіздерге бекіту сұрақтарын қойып отырмын. Қола дәуіріндегі шаруашылық даму мәселелері факторларды көрсетеміз. Қола дәуірінің жерлі ерекшеліктері қандай болды? Қола дәуірінде қандай қоғамдық әлеуметтік өзгерістер болды? Шаруашылықтың қандай түрлері дамыды? Андроид пен Бейғаз дәуірі мәдениет арасында байланысты деген күрге болады. Діни құқық туралы діни тәртіптер туралы не айтуға болады деген сияқты мәселелерді айтып отырмын. Осымен менің бүгінгі дәрісім аяқталды. Сау болыңыздар.